Ақтөбеде үй кезегінде тұрған 17 адамға жалдамалы пәтер кілті табыс етілді. Кеңдала тұрғын үй кешеніндегі көпқабатты үй қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында салынды. Пәтерлер Қазақстанның ипотекалық компаниясының тұрғын үй желісі бойынша берілді. Көптен күткен кезегі жетіп, баспаналы болғандар кілтті қала әкімінің қолынан алды. 20 жыл мерзімге жалға берілетін пәтерлердің 1 шаршы метрі 900 теңгеден сәл асады. Бұл бағдарламаның бір тиімділігі 5 жылдан кейін қалған қаражатты төлеп, үйді жекешелендіріп алуға болады. Қазір қалада тағы 192 пәтерге құжаттар қабылданып жатыр. Жалпы биылғы жылы 1000-нан астам ақтөбелік баспаналы болады деп күтілуде. Өте рахметімізді айтқымыз келеді. 5 жылдан бері очередьте тұрдық, кезекте тұрдық. Көптен бері күткен үйімізді алдық. Сол себептен мына үкіметке өте алғысымызды айтқымыз келіп тұр. Өз семьямыздың атымыздан.